Сәлем достар. Алихан мен Аслым каналына қош келдіңіздер. Бүгін бізде қызықты ойын болайын деп тұр. Өздеріңіз ана көріп тұрғандай, мына жерде дартс тұр. Осыған бізде мынандай 3 липучка бар. Алихан мен Аслым кезек-кезек жарысады. Мына жерде әрқайсысында сандар көрсетілген. Қайсы жеңімпаз екенін көреміз, ұпайларын есептейтін боламыз. Яқта екеуіне сок әкеп қойдым, екеуі шаршамасын деп. Олай болса қазір кім бастайтын? Бірінші Сулифа арқылы анықтаймыз. Онда бірінші Аслым бастайды. Үшеуін. Осы жерден тұрасың, Аслым, осы жерден тұрып атасың. Біреу құлағына жабысты. Біреу жабыспады. Оны қайттан атуға болады, алсай. Оңға жабысты біреу. Аслымда 20 ұпай болды. Иә, достар, мені Аслымкін қараңыздар. Біреу құлағына жабысты, жақта екеуі. Енді менің кезегім. Оңға жабысты. Енді Алихан. Қазір енді Алиханның кезегі. Алиханды көреміз. Алихан қанша ұпай жинайды? Аслым 20 ұпай жинады. Ал, баста Алихан. Сәл артқа тұр, Алихан. Болды. 10 ұпай. 10 ұпай, молодец. 20 ұпай болды. Үшіншісінде 40 ұпай, е? 40 ұпай болды. Жоқ, 30 екен, тоқта, Аслым. 50 ұпай болды сонда Алиханда. Наған түсті көрдім, наған түскен еді ғой жаңа. 30-ға түскен еді. Алиханда 50 ұпай болды, достар. Көріп отырыңыздар сіздерді, и комментарийге жазып отырыңыздар. Бүгін бізде кім мерген екенін қазір көреміз, Аслым ба, немесе Алихан ба. Енді тағы да Сулифамен бастаймыз. Қазір кім бастайтын? Аслым бастайды тағы да. Аслым, сәл артқа тұрамыз. 80. Аслым 80, 90 ұпай болды. Аслымды 90 ұпай. Үшіншісін қазір көреміз. Достар, міне Аслымда екінші кезеңде қанша ұпай болды? 90 ұпай. И соңғысы пілдің аузына түсті. Енді бізде келесі Алиханның кезегі. 80 ұпай. Жоқ, қазір тұра тұр. 90 ұпай, 90. Достарына ортасына түсіп қалды қанша? Ортасына түсіп қалды. Алихан басынан ат көрсейік, ортасына түсіп қалды еткен. Ол саналмай қалуы мүмкін. 10 ұпай ма? Бірақ, ортасына түссе де 10 ұпай ғой, еткен Алихан. 10 ұпай. Екі жақта да 10 ұпай тұр ғой. 20 ұпай. Қайда? Жоқ, тоқтай тұр. Нау пілдің аяғына түсіп қалды. Дартстың аяғына түсіп қалды. Нау 10 ұпай ма? Или қалай? 10 ұпай, я? Менде сонда 70 ұпай. Екінші кезеңде Алиханда қазір 20 ұпай болып тұр ғой. Менде 70 ұпай. Барлығын қосып атсын ба? Жаңа біріншімен болды. Ал енді үшінші кезеңге Сулифа жасайсыңдар ғой. Ал енді достар, бұл үшінші кезеңге келді. Кім? Алихан бастайды, я? Бізде бірінші Алихан бастайды. 10 ұпай ма? 10 ұпай. Қайталап ата бер. 30 ұпай. Алихан. Көзімді жұмып жасадым. Молодец. Достар, Алихан кәдімгідей мерген екен ғой. Алихан кәдімгідей күшті. Алиханда сонда үшінші неде 130 ұпай болды, е? Күшті. Енді тағы да Сулифа жасаңдар. Ал достар, бізде бірінші кезеңде Аслым ұтты, е? Екінші кезеңде Аслым ұтты тоже, е? Ал үшінші кезеңде бізде Алихан ұтты. Алихан сразу 130 ұпай алды. Ал енді ойынды тағы да бір рет ойнаймыз. Сулифамен бастаймыз. Алихан бастайды, Аслымды 40-ты ғой. 20 ұпай. 90 ұпай. 90 ұпай болды. Үшіншісі 50 ұпай. 50 ұпай. 90, 50, 20. Сонда менде қанша болды? 130-ға. Достар, Алиханда қазір 160 ұпай болды. Енді Аслымды көреміз. Аслым.
Так, 10 ұпай Асылымда. О, тағы 20 ұпай. 20 ұпай болды. Ой, тимей қалды. Қайттан алып атсаң болады Асылым. Ал Асылым үшіншісін атып жатыр. Үшіншісінде 20. Асылымда сонда 40 ұпай болды, достар. Асылымда 40 ұпай. Соқтарыңды шылаңдар. Кел, енді қайтамыз. Сулифа жасаймыз. Сулифа. Алихан қайсысы деп үйреніп алыпты бірінші бастау үшін. О, пілдің аузына түсті. Так, қанша ұпай? 80 ба? Пілдің 90 ұпай. 90 ұпай. Достар, Алихан 90 ұпай алды. Біреу пілдің қолына түсті, біреу аузына. Енді Асылымның кезегі. Асылым, дұрыс табақты Асылым. Дұрысқа бақтырсай, қап бермес. Жай лақтырсай, сол кезде жапсады. О, 10 ұпай. Так, 30 ұпай болды, 30 ұпай. Тағы да атсаң болады. Достар, Асылымда 30 ұпай болды. Мына жақта пілдің құлағына жабысып қалды. Ал достар, біз үшінші кезеңге өттік. Енді үшінші кезеңде кімге берген екен көретін боламыз. Сулифа. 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 Алихан бастайды. Асылым, сен отыра тұр. 10 ұпай. 20 ұпай. 20 ұпай Алиханда. Асылым, енді сен атасың. Сонда менде 162. Жоқ, тек қана бірінші мен санайсың ғой. Кезеңдегілерді санайсың. Асылымда 70 ұпай. Асылым ата ғой. Асылым сәл артқа тұрсай. Аяғына түсіп қалды. Әлі де Асылымда 70 ұпай болып тұр қазір. 90 ұпай болды. Асылымда сонда 160 ұпай болып тұр. Тағы да енді кім бірінші бастайды? Сулифа жасанды. Ал достар, біз бүгінгі ойынды осымен аяқтаймыз. Бүгін бізде жеңімпаз кім болды? Асылым болды, е? Жоқ, мен. Алихан болды бізде жеңімпаз. Алихан сразу 100-ге түсірген жаңа екінші кезеңде. Асылым бізде үшінші кезеңде ұтты. Екеуіңіз сол кезде 1-1 болдыңдар ғой, тең болып тұрсыңдар. Біздің видео ұнады деген ойдамыз, достар. Сіздерден мынандай дәрт салып ойнап көріңіздер. Балаларға өте күшті екен. Всем пока!